Ресейдегі президент сайлауында мерзімінен бұрын 100 мың ресейлік дауыс бере алады. Олар шалғай және жетуі қиын аудандардан немесе шетелдегі сайлаушылар. Орталық сайлау комиссиясының мәліметі бойынша мұндай қызметкерлер саны 100-ге жуық. Қазіргі уақытта шалғай әрі жетуге жолы қиын аудандарда тұратын 10 мың ресейлік дауыс беріп үлгерген. Тіпті халықаралық ғарыш бекетінде ресейлік ғарышкерлердің дауыс беруіне арнайы шаралар ұйымдастырылған. Сайлау күні орталық сайлау комиссиясының өкілдері ұшуды басқару орталығына келіп, ғарышкерлер арнайы арна арқылы өз таңдауын сенімді өкіліне хабарлайды. Ол өз кезегінде дауыс беру бюллетеніне белгі қоятын болады. Ресейде барлығы 109 миллион сайлаушы дауыс береді. 94 елде дауыс беру 2 наурыз күні басталған. Мерзімінен бұрын дауыс берудің алғашқысы Түркияда өтті. АқШ-тың кейбір штаттарында да ресейліктер өз таңдауын жасады. Бразилияның 6 қаласында да дауыс беру жүргізілді. Бүкіл ресейлік қоғамдық пікірді зерттеу орталығының мәліметіне қатысты болжамдарда сайлауға 70%-ға жуық ресейлік қатысады деп жазылған. Сайлау алды рейтингке сәйкес солардың 65-70% қазіргі Ресей президенттің қолдап отыр. Путинді қолдайтындар мен өзге де үміткерлер арасындағы алшақтық 50% құрайды. Саясаттанушылар бұл сайлау Ресей үшін жаңа саяси кезеңге есік ашады дейді. 18 наурыз күні болатын саяси шарада әлемнің 145 елінде 400 сайлау бөлімшесі жұмыс істейді. Всегда существует, да, вот, ну, как бы некий процент. Азаматтардың қандай дәбір себеппен сайлауға қатыса алмай, дауыс беруден тысқары қалатыны бұрыннан бар. Қазіргі таңда бұл мәселе халықаралық тәжірибеге және демократиялық қарапайым қағидаттарына сай. Технологиялық тұрғыдан толығымен шешіліп, өз таңдауыңды жасауға мүмкіндік беріп отыр. Ресей жаңа саяси кезеңге қадам басып отыр. Ол өзінің жаңа саяси өмірінде тегеурінді қарсыластарға осы сайлау арқылы тойтарыс беретін болады. Әлеуметтік сауалнаманың нәтижесіне сүйенсек, қандай да бір тосын сыйлар мен күтпеген нәтиже болмайды. Бұл Ресейде басымдыққа ие қоғамдық пікірді айқындайды.